Аптабасы қайрымдылықпен басталды. Түркістандық 70-ге жуық балаға қыстық киім үлестірілді. Игі іске қаладағы Қуаныш, Баймахан, Алтынорда базарларының саудагерлері себеп болған. Олар өңірдегі мұқтаж отбасылардың балаларына қыстық жылы киім мен аяқ киім таратты. Қоғам белсендісі әрі осы істі ұйымдастырушы Нұрболат Мергенбаевтың айтуынша, игі шара 10 жыл алдын бастау алған. Кәсіпкерлермен өзге де қайырымды жандардың қолдауымен жыл сайын әлеуметтік осал топ өкілдеріне көмек беріліп келеді екен. Бұл индустриудың бір себебі әуелі Қытайдан кейін Түркістандағы сіздер Түркістан қаласындағы Алтын Қуаныш базары, сосын Баймахан базары, сосын Алтын Орда базарының сол жердегі сатушы аға інілеріміз, әпше қарындастарымыздың демеушілігімен мен істеп жүргенін біледі. Осындай мұқтаж отбасыларға біздер куртка аяқ киім керек деген сол мәселеде осы облыс мешітінде осыны ұйымдастырып өткізу деген ниетім болып еді.